Алматыда 7 мұғалім туберкулезбен ауырып, сабақ берген. Тауарлар сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті тексеріс барысында осындай сұмдықтың бетін ашты. Сондай-ақ 18 оқушы өкпе құртын жұқтырған анықталды. Қайта науқастар дерттің жабық түрімен ауырған дейді санитар дәрігерлер. Қазір сол науқас мұғалімдер мен оқушылар ем-дом қабылдап жатыр. Тауарлар сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті білім ошақтарында ауқымды тексеріс өткізіп, біраз сұмдықтың бетін ашты. Олар оқушыларды білім нәрімен сусындататын мұғалімдер денсаулықтарына немқұрайлы қарайтын жеткізді. Біз 100 аспаптық зертханалық зерттеу жүргіздік, жоспардан тыс тағы 75 тексеру болды, 105 айыппұл салынды, 100-ден астам хаттама толтырылды, медициналық тексеруден уақытылы өтпеген 75 қызметкер уақытша жұмыстан шеттетілді, 7 мұғалім мен 18 оқушыдан туберкулез анықталды, бұл мұғалімдердің салғырттығы деп білемін. Сондай-ақ мектептегі асханаларында жағдай мәз емес. Тексеріс барысында 27 асхана санитарлық ережені өрескел бұзғаны анықталды. Жауапты департамент вакцинадан бас тартып жатқан ата-аналардың әрекетін түсіне алмайды. Ағымдағы жылы 522 вакцинадан бас тарту анықталды. Салдарынан эпидемиологиялық жағдай ушыққан. Иммунды емес популяция саны да өскен. Вакцина қорғайтын инфекцияда таралып жатыр. Мектеп ұжымы ата-аналарға түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Өкпе дертіне шалдыққан жасөспірімдердің саны жыл санап көбейіп жатқанын тәуелсіз сарапшылар да растап отыр. Тек ауыр дәрілерден гөрі дәстүрлі еммен, табиғи шөп дәрумендермен емделгенді құп көреді. Өйткені антибиотиктер әлсіз иммунитетті одан сайын әлсіретеді дейді. Қазақтың дәстүрлі емін жаңартып жүрген осындай орталықтың басшысы Сүлеймен Маралбай. Қазір жасөспірімдерде туберкулез несі ауру көбейіп кеткен. Оның себебі жаңағы ең біріншіден жаңағы кішкентайдан бастап антибиотик қолданғандықтан ол жасөспірімдердің ағзаларының бәрі ауруға қарсылық қуаты төмендеп кетеді де вирустарды көп тез қабылдап алады. Кішкентайдан бастап балаларға мүмкіндігінше табиғи шөптен жасалған өнімдерді берген дұрыс деп кеңес бере аламын. Бүгінде өкпе дертін жұқтырған мұғалімдер мен оқушылар ем-дом қабылдап жатыр. Сондықтан мектеп басшылары ата-аналарға алаңдайтын негіз жоғын жеткізді. Сымбат Ғалымбекұлы, Фарид Якупов, КТК, Алматы.